Рубка премиум класса. Аналогтық және цифрлық телевидение арасындағы айырмашылығын көріңіз. Алма ТВ цифрлық телевидениесіне ауысыңызды. Қосымша төлемсіз цифрлық приставкамен максималды топтаманы алыңыз. Немесе, барынша айқын көрсететін телевидение топтамасын 720 сағат көру мүмкіндігіне ие болыңыз. HD телевидение әлеміне толықтай беріліп тамашалаңыз. Заңды түрде істеп жатқан 31 металл қабылда орында бар. Кәріз құдықтарының қақпақтарын ұрлаушылар азаймай отыр. Бұйылдыққа 500-ден аса шойын қақпақ қолды болған. Честно можно заработать, соответственно, просто даже работая на государственной службе. 700 мың теңге жалақы алатын адам жемқорлықтан аулақ болуы тиіс. Жаңа жылдан бастап мемлекеттік қызметкерлердің жалақысы өседі. Барлық салалардағы сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін анықтап, соны бірлесіп жою. Ақтөбе адалдық алаңы жемқорлық деңгейін төмендету мен азаматтардың мемлекеттік билік институттарына сенімін арттыруға бағытталған кеңсе жұмысын бастады. Эфирде тәуліктің кешкі жаңалықтары, студияда Гүлбар Шынаққатова, қайырлы кеш. Бүгін қала әкім аппаратының өндірістік сала мамандары түрлі түсті металл қабылдайтын орталықтарды тексеруге шықты. Олар металл қабылдайтын нүктелерді тексеріп, түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Жыл басынан бері 500-ден аса құдық қақпасыз қалып тұрғындарға қауіп төндірген. Ал темір қабылдайтын орталықтардың қожайындары мәйіт қоршаулары, сымдар мен шойын қақпақтарды алмаймыз деп отыр. Қақпақ ұрланған кәріз құдықтары қала тұрғындарына қауіп төндіріп тұр. Ашық жатқан құдыққа түсіп кетіп, жарақаттанып жатқандары да аз емес. Мамандардың айтуынша, қарашайының өзінде көшенің бойындағы 11 кәріз қақпағы қолды болған. Қалалық әкімдік мамандары полициямен бірігіп, ретке шыға бастады. Ұрлықтың алдын алу мақсатында құрылған мобильді топ металл қабылдаумен айналысатын орындарды жіті назарда ұстайды. Бұл жолы қаланың ескі бөлігіндегі металл қабылдау бекеті тексерілді. Қабылданған темірлердің арасынан ұрланған қақпақтар көзге түспеді. Қазіргі бойынша біздің заңды түрде істеп жатқан 31 металл қабылдау орында бар. Сонымен қатар біздің жаңа тізімге байланысты біздің тізімде жоқ тағы да металл қабылдау орында анықталып жатыр. Биылдың өзінде 515 кәріз құдығының қақпақтары ұрланған. Бір қақпақтың құны орта есеппен 10600 теңге. Деректер бойынша қаланың ескі бөлігі нан комбинат аудандары мен Рысқұлов Алекашевой көшелерінде құдықтың шойын қақпақтары жиі ұрланатын көрінеді. Мамандар тұрғындарды көше бойындағы құдық қақпақтарын ұрлап, көліктер мен жаяу жүргіншілерге қауіп туғызатын қылмыскерлермен бірігіп күресуге шақырды. Жұлдыз Мирханова, Жасұлан Жұбай, Тәулік. Жергілікті полиция қызметінің мәліметі бойынша биыл Ақтөбеде кәмелетке толмағандар жасаған қылмыс 3%-ға төмендеген. Жыл басынан бері 3000-нан астам жасөспірім әкімшілік құқық бұзған. Ал бала тәрбиесіне салғырт қараған 48 адам ата-аналық құқығынан айырылды. Облыста бейімдеу орталығына 400-ден астам кәмелетке толмаған жасөспірімге орналастырылды. Кәмелетке толмағандар іс жөнінде полиция инспекторлары 5000-нан астам әкімшілік құқық бұзушылық анықтап, шамамен 3000-дай ата-анаға кәмелеттік жасқа толмаған балалардың түнгі уақытта көшеде жүруіне жол бергені үшін әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Сонымен қатар кәмелеттік жасқа толмаған жасөспірімдердің түнгі уақытта ойын сауық мекемелерінде жүргені үшін 87 кәсіпкер және 145 ата-ана әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. 700 мың теңге жалақы алатын департамент басшысы жемқорлық жасамауы қажет. Бүгін облыс активінің жиынына қатысқан Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істер және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы Алик Шпекбаев осылай деді. Ол бірінші басшыларда қажет болса, штат санын қысқартып, әкімшілік шығындарды азайтып, артылған қаржы мен қол астындағы қызметкерлердің жалақысын көтеруге шақырды. Қазір бірінші басшыларға ондай құзырет берілген. Айман Болатқызы толықтырады.
Бүгін Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы Алик Шпекбаев мереке алдында мемлекеттік қызметкерлерді қуантып тастап. Сіздер жемқорлыққа бармас үшін жалақыларыңды өсіру қажет дегенді айтты. Жаңа бонустық жүйемен департамент басшысының жалақысы 700 мың теңге болады. Ал Қатардағы мемлекеттік қызметкердің өзі халық үшін аянбай тер төксе, адал еңбегінің бағасы айына 400-500 мың теңгеге дейін өседі. Жарты миллион, миллион теңгеге жуық жалақысы бар адам пара алмауы қажет. Бонустық жүйе жөнінде лауазымға қарай жалақының 12-ге дейін түрі бар. Мәселен, бүгінде орталықта жұмыс жасап жатқан қызметкердің жалақысы жаңа жылдан бастап 10-шы лауазымдық деңгейге дейін көтеріледі. Әрине, ол нәтижелі жұмыс жасаған болса. Бір жалақысымен мұндай мемлекеттік қызметкер ипотекалық несиесін 25 жылда емес, 3-4 жылда жабалады. Салоннан барып несиеге емес, қалтасындағы ақшаға су жаңа көлік мінетін жағдайда болады. Бірінші басшыларға штат санын қысқартып, әкімшілік шығындарды азайту құқығы беріледі. Мақсатсыз шығындарды болдырмау арқасында үнемделген қаржымен қоластындағы қызметкерлерінің жалақысын өсіре алады. Мемлекет барлық салаға да жеткілікті деңгейде қаржы бөліп отыр. Мемлекеттік қызметкерлердің жалақысы көтерілсін. Ақшаны адал жұмсаса, бәріне де жетеді, деді Шпекбаев. Одан бөлек саяси мемлекеттік қызметшілерді, А корпусындағы қызметкерлерді дайындау, қайта оқыту қажет деген елбасы тапсырмасы бар. Жаңа оқыту бағдарламасы әзірленген. Мемлекеттік қызметкерлер келесі жылдан бастап оқытылады. Жиында облыс әкімі Бердібек Сапарбаев жемқорлыққа қарсы күрес бойынша Ақтөбеде жүзеге асырылып жатқан шараларды баяндады. Ақтөбеде одан кейін көліктің құжаттарын алу үшін де арнайы орталық жұмыс жасайды. Одан кейінгі үлкен жұмыстың біреуі мына ол шетелден келетін азаматтарға жағдай жасау. Оны да кеше көрдіңіз. Егер бұрын шетелден келетін азаматтар осы жерде тұруға, қызмет істеуге рұқсат қағаздарын алу үшін 5 күн уақыт кететін болса, қазір сол 1 сағат, 2 сағаттың ішінде алады. Қағазбастылықтан арылуда жемқорлықпен күрестің бір жолы электрондық қызмет көрсету 2017 жылы облыста 22% болса, қазір 82%-ға жеткен. Сонда да елді мекендерде ғаламтор проблемасы әлі бар. Облыс орталығының өзінде мектеп, емхана секілді әлеуметтік нысандарда ғаламтор жылдамдығы бәсең. Келесі бір тапсырманы біреу орындау кәсіпкерлерге жағдай жасау. Біз мына биылғы жылды кедергісіз кәсіпкерлікті дамыту жылы деп жарияладық. Соның нәтижесі деп айтуға болады. Былтырғымен салыстырғанда биылғы жылы мына кәсіпкерлердің шығаратын өнімі 12%-ға көбейді. Ондағы жұмыс істейтіндердің де саны 7%-ға көбейді. Жалпы қазіргі таңда облыста 66 мың осы кәсіпкерліктің субъектілері жұмыс жасайды. Аймақ басшысы әр саладағы күрделі мәселелермен бөлісті. Денсаулық саласы бойынша мысалы баласына екпе салдырудан бас тартқан ата-аналармен күрес нәтижесіз екенін айтты. Моральдық тұрғыдан жұмыстар жүргізіліп жатыр, алайда ата-аналарды міндеттейтін заң болмаса бәрі бекер. Айман Болатқызы, Алексей Оразов, Тәулік. Бүгін қалада Ақтөбе адалдық алаңы атты жобалық кеңсе ашылды. Кеңсе облыс әкімдігінің бірінші қабатында орналасқан. Оның жұмысы жемқорлық деңгейін төмендету мен азаматтардың мемлекеттік билік институттарына сенімін арттыруға бағытталған. Айман Болатқызы жалғастырады. Адалдық алаңы кеңсесі облыс әкімдігінің бірінші қабатында орналасқан. 5 қызметкері бар. Олар облыстық, қалалық әкімдіктердің, облыстық мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің мамандары. Ұжымға бұған дейін жастар қоғамдық бірлестігін басқарған, қалалық ішкі саясат бөлімінде қызмет атқарған Жанболат Тұртаев басшылық етеді. Бұл жобаның негізгі міндеті мынау барлық салалардағы сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін анықтап, соны бірлесіп жою болып табылады. Яғни бұл бағытта барлық сала бойынша арнайы эксперттік топтар құрылады. Және бұл жобаның қызметкерлері сол салаларға мониторинг жүргізіп, кейіннен соны талқылап, жаңағыдай сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін жою бойынша тиісті шешімдер қабылдайтын болады. Кеңсе жұмысын бастап та кеткен. Сарапшылар салаларға 6 сыртқы сараптама жүргізіп, 47 жемқорлық тәуекелді анықтады. Мемлекеттік тұрғын үй қоры, экология департаменті, мемлекеттік кірістер департаменті, қоғамдық денсаулықты қорғау, Батыс Қазақстан жер қойнауын пайдалану мекемесі, әділет департаментіне ұсыныстар жасалды. Оборона саласы бойынша да облыс әкімінің орынбасарының осы саланы көрілдететін орынбасармен бірге біз дөңгелек үстел өткіздік. Жалпы призывная комиссиядағы сыбайлас жемқорлықтың алдын алуына байланысты, оны әділ өткізуіне байланысты өткені ол жерде де сұрақтар бар да. Есть районный же, потом есть областные. Районнан кейде годин болып келеді, областьтан өткізбей қояды. Там
вопросы возникают. Поэтому именно в эту комиссию мы включили это, сотрудников нашего специального мониторинга группы член Денкргзы. Потом там же вопросы возникли по поводу привода. Допустим, есть гражданине, которые не хотят служить, хашим жили. Она оборона алдыртық сегелет, МПС-пен привод кавалар кағаз бермейді. Ну, там есть были вопросы, мы это вынесли на корсовет. Сыбаға мемлекеттік бағдарламасымен субсидия алып, Ресейден мал сатып алып жатқан шаруа қожалықтарының басына түскен істі де облыстық мемлекеттік қызметістер және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті облыс әкімдігі кәсіпкерлер басқармасымен бірігіп шешіп берген. Екі ортада карантин жарияланып, Ресейдегі сатып алынып қойған малдарын ақтөбелік шаруа қожалық иелері шекарадан өткізе алмай шығынға батқан болатын. Қазір шектеу жойылған. Ел бойынша сырттан әкелінетін ірі қара малдың 30% үлесі біздің өңірдің еншісінде. Айман Болатқызы, Алексей Оразов, Тәулік. Қазақстанда демалыс күндері 40 градусқа дейін аяз болады. Осыған орай Қырғызстан сыртқы істер министрлігі өз азаматтарына Қазақстанға көлікпен бармау туралы ескерту жасап жатыр. Бұл туралы Қазтаг хабарлайды. Аяз әсіресе Астана, Ақмола, Қарағанды, Шығыс Қазақстан облыстарында күшіне мінеді. Ел және шетелдегі өзге де ақпараттар легі келесі топтамада. 2019 жылдың ақпан айынан бастап Қазақстан мен Өзбекстан ортақ виза беруді бастайды. Силк виза жобасы екі елдің ведомстволарында келісілген. Қазір тек техникалық тетіктер мен қондырғы мәселесі шешіліп жатыр. Жобаға Қырғызстан мен Тәжікстан қосылуға ниет білдіріп отыр. Қазақстан тарапы Әзербайжан мен Түркияны қосу туралы ұсыныс білдірді. Ал Түркменстан әзір зерттеп жатыр. Ортақ виза Орталық Азияға туристерді бірлесіп тарту үшін қолға алынған. Каспий теңізінде Иранның сауда кемесі апатқа ұшырады. Иран әскери теңіз флотының құтқарушылар командасы теңізде кеме экипажын құтқару операциясын бастады. Кемеде ойық пайда болған. Иран әскери теңіз күштерінің хабарлауынша кеме су түбіне кетуі мүмкін. Дегенмен қазір құтқару тобы сүңгуірлермен бірге адамдарды да кемені де аман алып қалу амалдарын жасап жатыр. Чехияның солтүстік шығысында Карвин қаласына жақын жердегі көмір шахтасында метан жарылып, кем дегенде 13 адам қаза тапты. Олардың көбі поляктар. Польша президенті Анджей Дуда кеншілердің отбасыларына көңіл айтты. Бірнеше адам ауыр халде ауруханада жатыр. Кеніштегі жарылыс 880 метр тереңдікте болған. Метанның жоғары олылығына байланысты шахтадағы құтқару операциясы тоқтатылған. АҚШ президенті Дональд Трамп Пентагонға Ауғанстаннан 7000 әскерді шығару жоспарын жасауға бұйрық берді. Бұл АҚШ-тағы барлық әскери қызметкерлердің жартысындай болады. Қазір Ауғанстанда 14000 америкалық сарбаз бар. Оның 7000-ын шығаруға бірнеше ай кетуі мүмкін деп хабарлайды CNN. Әскерлерді шығару бірнеше аптадан соң басталады. Трамп шешімді сейсенбі күні қабылдаған. Кеше АҚШ президенті Сириядағы сарбаздарды шығару туралы шешімін жариялаған болатын. Трамп халықаралық коалиция Ислам мемлекеті лаңкестік ұйымын күйрет кеден мәлімдеді. Джибутида 4 жыл бұрын Париждегі Шарли Эбдо басылымына шабуыл жасаған ағайынды Куашиларға қатысы бар экстремист тұтқындалды. Жақын күндері ол Францияға экстрадицияланады. Бұл туралы француз басылымдары жазады. 36 жастағы экстремист Парижде туып өскен, жергілікті жихадшылар желісіне мүше. Ирактағы соғыс басталғаннан кейін Әл-Каида ұйымына өткен. 2004 жылы оны америкалық әскерилер ұстап, 2006 жылы 15 жылға сотталған. Алайда бір жылдан соң Мосулдағы түрмеден қашып шыққан. Алдын ала мәліметтер бойынша Париждегі Шарли Эбдо басылымына жасалған шабуылды сол ұйымдастырған. 3 жыл бұрын болған журнал редакциясында қанды қырғында 12 адам қаза тапқан болатын. Ал күдікті ағайынды екі жігітті полиция атып өлтірді. Солтүстік Қазақстан облысында ыстиып 4 адам қаза тапты. Бұл туралы төтенше жағдайлар комитетінің ресми өкілі Нұрсұлтан Нұрахметов хабарлайды. Оқиға бүгін таңертең болған. Жеке үйде көмірмен жылайтын пештен түтін шығып, адамдар тұншыққан. Бір адам ауруханаға жеткізілді. Құтқарушылардың айтуынша қаза болғандардың үшеуі бір отбасының мүшелері. Павлодар Астана тас жолының бойында бұзылған шағын автобустың жолаушылары құтқарылды. Семей Астана бағыты бойынша жолға шыққан көлік -27 градустық аязға шыдас бермей қатып қалған. Автобусты өз бетінше жөндей алмаған жүргізуші құтқарушылар шақырған. 14 жолаушы 10 шақырым жердегі дәмханада орналасқан жылыту бекетіне жеткізілді. Арасында бір бала бар. Адамдар үспеген. Олар жолшыбай көлікпен екібастұзға жеткізілді. Оралда пара алып, айыппұл салынған бұрынғы 3 полиция қызметкері ақша төлей алмай бас бостандықтарынан айырылды. Бұрынғы ювеналды полиция қызметкерлері 7 жылға сотталды. Жасөспірімдерге ішімдік сатқан дүкен иесінен 250 мың теңге пара алған тәртіп сақшыларына 17,5 миллион теңге айыппұл салынған болатын. Үшеуі де әйел. Олар енді жазаларын жалпы тәртіптегі түзету мекемесінде өтейді. 3 полиция де атақтарынан айырылып, өмір бойына мемлекеттік қызметтен шеттетілді.
Павлодарда Еуропадан интернет дүкен арқылы есірткі тасы деген күдікпен екі адам қамауға алынды. Күдіктілер есірткіні сайттарға жарнама беру арқылы сатып отырған. Тінту барысында екі келіден астам құны 12 миллион теңгеге жуықтайтын экстази, спайс сияқты 1,5 доза синтетикалық есірткі тәркіленді. Тауар Еуропадан пошта арқылы сәлемдемемен жеткізілген. Полиция 1,5 жыл бойы топтың ізіне түсіп, интернет арқылы оларға тапсырыс беріп қолға түсірген. Қылмыстық іс қозғалып, тергеу жүріп жатыр. Ұсталғандар 15-20 жылға дейін бас бостандықтарынан айырылуы мүмкін. Қазір арнамызда шағын жарнама, жаңалықтарымыздың келесі бөлімінен көретіндеріңіз. Шыршалар саудасы басталды. Сөрелерде ресейлік жасыл ағаштар көбірек. Мәнерлеп сырғанаудан ел чемпионаты мәресіне жетті. Ақтөбелік спортшы үздік үштіктің сапында. Хорошо видеть и прекрасно выглядеть вам поможет салон «Дива-Оптика». Новые модели оправ и солнцезащитных очков. Низкие цены. Проверка зрения и работа мастера бесплатно. Все это возможно с салоном «Дива-Оптика». Телебинго лотерея билеттерін жылдыз варды көндерден дәл қазыр сатып алыңыз. 22 желтоқсаннан бастап, әр сенбі сайын қараңыз. Ойнаңыз және 30-қа жетіңіз. 30 ойына ертең. Из тысячи шикарных и теплых шуб ты точно найдешь ту, о которой всегда мечтала. На ярмарке шуб «Эталон Меха» тебя ждут новогодние подарки, а также скидка на любую норковую шубку 100 тысяч тенге. Наш адрес – кинотеатр «Локомотив». Мыңдаған сәндіде жылы тондаршынен. Нағыз армандағаныңда «Эталон Меха» үлбір тонда жәрменкесінен табасың. Сені жаңа жылдық сыйлықтар, сондаяқ кез келген құндостонға 100 мың тенгелік жеңілдік күтіп тұр. Біздің мекен жайымыз «Локомотив» кинотеатр. Киім қанша тұрады? 500 теңге. Ал балалар киімі? 500 теңге. Халық прайс дүкенінде барлық киім 500 теңгеден. Келіңіздер, Шернияз көшесі 60. Ал одан да арзанырақ болады ма? Әрине, екінші халық прайс дүкенінде барлығы 350 теңгеден. Киім, шаруашылық тауарлар, тұрмыстық химия, ыдыс-аяқ және тағы басқалар. Уалихан көшесі 10Б. Астана сауда үйіне қарама-қарсы. Бізбен бірге үнемдеңіз. Халық прайс дүкені. Бізде әрдайым бір баға. Халық прайс. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Жаңа жылдың сәні шыршалар базарларда сатыла бастады. Көлеміне, ұзындығына, түсіне, иісін сақтау ұзақтығына қарай таңдап алуға болады. Биыл өңірге қарағай мен шырша Башқұртстаннан жеткізілген. Биіктіктері әртүрлі, базардағы баға қандай? Жұлдыз Мейірханова біліп келді. Жаңа жылдың сәні шыршаның қазір әр үйдің төрінен орын алып, әсем безендіріліп жатқаны шындық. Табиғаттың сыйы қысы жазы бір түстен айнымайтын, қылқан жапырақты ағашты сәндеп, жаңа жылға дайындау 90 айының екінші жартысынан ақ қызу басталды. Базарлар маңы көршілес Ресейден жеткізілген шыршаларға толы. Сұраныстар жалпы көп, доставкалар жеткізумен бірге. Бағасы неге байланысты? Бағасы биіктігіне байланысты. Әдемісін қымбаттау береміз енді. Адам жағдайларына қараймыз ғой, кім қанша береді. Сол секілді. Ну, мысалға, бай жұмыс күндері 30-40 кетеді, а жалпы демалыс күндері 50-60-тай кетеді ғой. Жұртшылық қалтасына қарай жасанды немесе кеше ғана шабылып әкелген қарағайды сатып алып жатыр. Базар сөрелеріндегі шыршаның сапасы мен биіктігіне қарай бағаларда әртүрлі. Бұлардың қараңғы жерде жарық шашып тұратын түрлері қарапайым шыршаларға қарағанда едәуір қымбатырақ. Саудагерлердің айтуынша, ең биік шыршаның құны 20 мыңға дейін жетуі мүмкін, ал ең қысқа 50-60 сантиметрлік жасыл ағаш 1000 теңгенің көлемінде. Жасанды. Не себептен? Неге сен өсе берсін недегі, ғормандағы елкілер. Сол менің ойым. Тірі шыршалардан көрі жасанды жақсы сияқты. Үнемді, біздің олар тірі шыршаға қарағанда, ондай пышный болып келеді, әдем болып тұрады болшы. Өзіме солай. Балдарым бар, я, қызым бар, шүкір, күтеді жаңа жыл. Өзі, оларға ерекше жаңағыдай. Әсер етеді ғой жаңа жыл. Сосын бір жерге безендірген баламен ондай
арада қарым-қатынасты жақсартады да, сосын маған ұнайды қызыммен бірге құрған. Табиғатқа келетін не ғой, зиян ғой шығын. Мұны бәленбай жыл өседі кішкентай ғана шырша ол. Сондықтан мына искусственный шыршалар жарайды ғой. Үйде жасанды шырша. Жасанды шырша. Жасандыдан гөрі тұршышаның иісі болады ғой кішкене. Соған байланысты мен тұршыша алар едім, егер мүмкіндік болса. Балалар өсіп кетті ма? Бала үлкен. Сосын алмаймыз. Иә, мүшуда сосын әртүрлі тістер. Саған тұршыша ұнай ма? Иә. Шыршаны үйден шықпай-ақ тапсырыс пен ақылы жеткізу қызметі арқылы алдыртуға да болады. Бағасы сәл қымбаттау. Сонымен бірге шыршаға тағатын ойыншықтардың да саудасы қызып тұр. Жыл иесі доңыз бейнесіндегі түрлі заттар жетерлік. Кілтбау, күнтізбе, бас киімдер мен жұмсақ ойыншықтар көздің жауын алады. Саудагерлер жаңа жыл қарсаңында үзіліссіз жұмыс істеуге көшкен. Жұлдыз Мерханова, Мерлан Аманжолов, Тәулік. Чернобыль апатының салдарын жоюға қатысқан ақтөбеліктер ерлігі мен қайсарлығы үшін марапатталды. Ішкі істер министрлігінен жеткен медаль мен грамоталар бүгін салтанатты түрде тапсырылды. Марапатқа ие болған 5 азамат 1986 жылы апат орнына аттандырылып, радиация ортасында жұмыс істеді. Оны біз қайда баратқанымызды білген жоқпыз, шын айтса. Авария болды деп естідік, болды. 15-ші, 5 күннен кейін сол Гомельский областан түстік қойнеке деген поселкте сөжеге бар, орналасып. Бір жыл сөжерде болдық, жұмыс істедік, машина айдадық, шөпір болдым мен өзім. Басқан айтамыз. Бүгін не марапаттаватыр, сол еңбегімізді, сол істеген еңбегімізге, сол МЧС-тің медалін беріп, марапаттаватыр. Мектеп оқушыларында қоғамдағы күрделі проблемалар толғандырады. Бүгін Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік медициналық университетінде білім инновация мектеп лицейлерінің оқушылары көңілді тапқырлар сайысын өткізді. Батыс Лига жарысына Батыс Қазақстан, Атырау, Маңғыстау, Ақтөбе облыстарындағы мектеп лицейлердің құрама командалары қатысты. Көңіл таппар лигасының өткізу негізгі мақсаты осы лицейіміздегі лицей арасындағы балалардың арасындағы қарым-қатынасын, ауыз біршілігін, достығын дамыту, нығайту және осы қазір 21-ші ғасырдың талабына сай креативті, жан-жақты ойлай алатын шығармашыл балалар дәріптеу. Біз мектебімізде осы тек қана бұл емес, бұлмен қатар республикалық осы волейболдан, футболдан, шахматтан да жарыстар өтеді. Елде 27 білім инновация мектеп лицейі бар, оның жетеуі қыздар лицейі. Батыста, Атырауда ғана қыздар лицейі бар. Оның құрамасы бүгін бізде өткен көңілді тапқырлар сайысында бақтарын сынады. Ақтөбедегі бұрынғы қазақ-түрік лицейі қазіргі білім инновация мектеп лицейінің де жоғары сынып оқушыларынан құрылған командасы өнер көрсетті. Батыс лигаға 7 команда шықты. Ел бойынша дәл осы сайыс қазір әр аймақта өтіп жатыр. Ұйымдастырушы білім инновация қалқаралық қоғамдық қоры. Астанада сәуір айында республикалық жарыс өтеді. Әр аймақтан жеңгендері сол жарысқа жолдамалады. Бүгін мәнерлеп сырғанаудан Қазақстан Республикасының чемпионаты аяқталды. 18 спортшы алтын, күміс, қола медальдарға ие болды. Өңіріміздің намысын қорғаған 8 мәнерлеп сырғанаушының арасынан Дария Вдовина озып шығып, қола медальді еншіледі. Бүгін 13 жастағы Дария Вдовина Ақтөбенің қанжығасына қола медаль салды. Спорттың күрделі түрін меңгеруді 10 жасынан бастаған. Мұз айдынындағы кәсіби спортқа осыдан 3 жыл бұрын келді. Сайыс кезінде алған жарақатына қарамастан, биыл ел чемпионатының жүлдегері атанды. Я заняла третье место. Я профессионально катаюсь уже. Кәсіби сырғанауды 3 жыл бұрын бастадым. Бұл спорт түрі үздіксіз дайындықты қажет етеді. Мен осылай дайындалдым, жарақат алдым. Дегенмен бұл жеңіске жетуіме кедергі болған жоқ. Мәнерлеп сырғанаудан ел чемпионатында 78 спортшы бақ сынады. Олар спорт шеберлері, спорт шеберлеріне үміткерлер және бірінші спорттық разряды бар спортшылар. Қазақстан Республикасының спорт шеберлері арасында алматылық Айза Манбекова күміс медальді қанжығасына байлады. Көрерменге көңілашар қысқа бағдарламасы мен Кашмир еркін бағдарламасын ұсынған Айза мұз үстінде еркін сырғанаудың нағыз шебері екенін дәлелдеді. 4 жасынан бастап мұзға шыққан ол Қазақстан Республикасының спорт шебері. Енді біздің тәжірибеміз үлкен, себебі сондықтан да осы
керемет Ақтөбе қаласына бірінші рет келгеніміз өте көңілді қалды. Жаңа мұсарай керемет, адамдардың және жанкүйерлердің қолдауы өте жақсы, көңілі ашық, бізге жақсы қолдау көрсеткен. Солардың көмегімен осы жарыс өте женіл және де ашық көңілмен аяқталды. Үш күнге созылған додада ақтөбелік мәнерлеп сырғанаушылар жоғары деңгейде өнер көрсеткен. Мұзға шыққан 8 спортшының біреуі ғана жеңіске жетсе де, қазылар алқасы олардың өнеріне тәнті болды. Мен өзім оқушыларымның талпынысына көрсеткен өнерлеріне көңілім толды. Ризамын. Бір медаль бар. Байрақты бәсекелер әлі алда. Сол кезде жоғары өнер көрсетеміз деп сенемін. Мәнерлеп сырғанаудан Қазақстан Республикасы чемпионатының алтын медальдарын Астана, Алматы, Шымкенттен келген спортшылар иеленді. Гүлнара Жолжанова, Сергей Калашников, тәулік. Хотите заказать очки? Экономьте время и деньги. Салон-магазин «Эксперт Оптика» предлагает весь спектр товаров и услуг. Врач-офтальмолог-контактолог проводит диагностику и лечение заболеваний глаз на современном цифровом оборудовании. Подбор контактных линз. Возможен прием по записи. В торговом зале широкий выбор оправ для взрослых и детей. Минимальные цены и сроки. Комфортно глазам, удобно вам. «Эксперт Оптика». 11-й микрорайон. Напротив православного храма. Телефон 23-28-39. Жаңа жыл қарсаңында ғажайып күтіп жүрсеңіз, қыс қорманға келіңіз. Зимнесад мейрамханасы сіздің компанияңызға арналған жаңа жылдық шоу бағдарламасын ұсынады. Сіздерді сиқырлы мерекелік кеште көптеген қызықтар, сайыстар және сыйлықтар, және де басқа ғажайып тосын сыйлар күтуде. Бәсекелестерден озып дәл қазір өзіңіз және достарыңыз үшін ең жақсы жаңа жылды 960-960 телефон номері бойынша қоңырау шалып, Зимнесад мейрамханасына тапсырыс беріңіз. Біз сіздерді күтеміз. Салон «Диван Диваныч» предлагает гостиные и спальные гарнитуры от «Миас Мебель». Безупречное качество, итальянский стиль. При изготовлении используется массив и шпон ценных пород древесины, а также удобная классическая мягкая мебель, большой ассортимент столов и стульев из натурального дерева фабрик России и Беларуси. Разнообразие стилей, чарующие оттенки и скидки до 50% несомненно порадуют многих покупателей. Салон «Диван Диваныч» в торговом доме «Султан». Дүкендерді қымбат па? Бізден сатып ал. Светофор дүкендерінің көтерме бөлшек желісі. Бұл өз-өзіне қызмет көрсету режимінде жұмыс істейтін дүкен қойма. Күнделікті сұраныстағы барлық тауарлардың спектрі. Ыдыс-аяқ, азық-түлік, ойыншықтар, тұрмыстық химия. 15-20%-ға дейінгі төмен бағалар. Біздің екінші дүкеннің ашылуын жіберіп алмаңыз. Тек қана 1-ші желтоқсан күні. Сіздерді бағалы сыйлықтар ұтыс ойыны күтіп тұр. Мекенжайымыз Заречный 1 ауылы. 115-А құрылыс. Біз сіздерді күтеміз. Светофор, төмен бағалар дүкені.